Мүлік иелерінің бірлестігі, өнеркәсіптік қауіпсіздік, денсаулық сақтау. Осы және басқа да өзекті тақырыптар Қарағанды облысының әкімдігінде Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттарымен өткен кездесуде талқыланды. Мәжілісмендер қазір қандай заң жобаларымен жұмыс істеп жатқанын айтып, қарағандылықтарды ынтымақтастыққа шақырды. Толығырақ сюжетте. Мәжілісте Қарағанды облысынан 5 депутат бар. Кездесуге олардың 3-і келді. Бауыржан Смағұловтың айтуынша, қазір парламенттің төменгі палатасында 40-тан астам заң жобасы қаралуда. Олардың бірі Семей ядролық қауіпсіздік аймағы туралы, сондай-ақ жылу энергетикасы туралы жаңа заң жобасы қарастырылуда. Мәжіліс депутаттары экологиялық таза көлік мәселелері жөніндегі заң жобасына бастамашылық жасады. Құдайберген Бексұлтанов әлеуметтік мәдени даму комитетінің құрамына кіреді. Мәжіліс депутаты алдымен кәсіптік біліктілік туралы Қазақстан Республикасы заңының жобасының жүзеге асырылу барысын атап өтті. Қала болғанда да ең бірінші бәріне жауап беретін жергілікті атқару органы. Мемлекет органдар. Сондықтан да әрине мына заңның үш бөлігі бар. Заңның кәсіпкерлік біліктілік жөніндегі ұлттық кеңес құрылады және де кәсіпкерлік біліктілік жөніндегі салалық кеңестер болады, және де кәсіпкерлік біліктілік жөніндегі ұлттық орган болады. Құдайберген Бексұлтанов денсаулық сақтау мәселелері бойынша заңнаманы жетілдіруге қатысуға шақырды. Сонымен қатар мүлік иелерінің бірлестігінің құрылуы туралы айтты. Мәжіліс төрағасының орынбасары Альберт Раумен бірге тұрғын үй қатынастары туралы заңнамаға өзгерістер енгізу туралы ұсыныс енгіздік, деді Құдайберген Бексұлтанов. Барлығын мүлік иелерінің бірлестігіне ауыстыру үлкен қателік, оны түзету керек. Пәтер иелерінің кооперативінің өмір сүруге құқығы бар екенін түсіну керек, деп атап өтті мәжілісмен. Барлығы екібастұз бен Риддер қаласында болған ірі апаттарды жақсы біледі. Бұл апаттардан біздің облыста сақтандырылмаған мемлекеттік инспектордың барлық стратегиялық нысандарға кедергісіз кіруіне мүмкіндік берілуі керек. Өйткені қазір олардың көпшілігі жеке қолда. Арман Қалықов азаматтық қорғау туралы заңнаманы өзгерту жөніндегі жұмысқа қатысады. Оның айтуынша, барлық стратегиялық нысандарға кедергісіз рұқсат беру үшін өнеркәсіптік қауіпсіздік саласындағы мемлекеттік инспекторлардың мәртебесін өзгертуді талап етеді. Аймақ басшысы мамандар мен сарапшылардың өңірлік деңгейде қарауы үшін заң жобаларын алдын ала ұсынуды ұсынды. Ол үшін бағыттар бойынша жұмыс топтарын құру қажеттілігі айтылды. Арман Қызбекұлы, Наталья Заяц, 5-ші арна.